Қалалық техникалық шығармашылық орталығы шахар мектептерінің 1-11 сынып оқушыларын 20-дан астам техникалық үйірмеге қабылдайды. Мектепке даярлық үйірмесі де бар. Оқушылар жыл бойы қабылданады. Бүгін ашық есік күніне келген кішкентайларды мектепке даярлық үйірмесінің ұстаздары мерекелік көңіл-күймен қарсы алды. Бүгінде осы актуалды деп айтамыз ғой, маңызды үйірмелердің бірі ол робототехника. Бұл үйірмеге балалардың қызығушылығы күннен күнге артуда. Кеме үлгілеу, әуе үлгілеу үйірмелері бізде бүгін өте сұранысқа ие үйірмелер. Біздің балалар республикалық халықаралық жарыстардың жеңімпаздары, чемпиондары болғандықтан ата-аналар осы бұқара ақпарат құралдары арқылы біздің орталық туралы біліп, балаларын осы үйірмелерге бізге әкелуде. Қала тұрғындары балаларын әуе және кеме, зымыран, ғарыштық үлгілеу, радиотехникалық, радиоспорт, картинг, техникалық дизайн, теріден жәдігерлер жасау, қамыр пластика, квиллинг, бисермен теру үйірмелеріне қатыстыра алады. Орталықтағы 50-ден астам педагог екі ауысымда жұмыс істейді. Жартысы жоғары санатты. Ал былтыр мұнда 1184 бала қосымша білім алған. Роботтарға және де басқа транспорттарға қызығушылығым артып тұр. Бұл мектепте бұл неде бәрі тегін. Және де жан-жаққа облыстық жарыстарға баруға болады. Оның аты радиотехника болатын. Ояқта неше түрлі радиолар және қоңыраудың механикаларымен таныстық. Бисерге немесе әйнекке сурет салу үшін келем. Жоқ, бір жыл қатыстым бисерге. Енді тағы да жалғастырғым келеді. Маған бисер ол адамның ойын және де психикасын түзетуге көмек береді. Соның арқасында көп сергіп қаламын. Өзім үйде, өзім дайындалып жүрдім. Содан соң бисерге деген қызығушылығым басталды. Орталық тәрбиеленушілерінің жетістіктері көп. Қалалық, облыстық, тіпті республикалық байқауларда топ жарып жүр. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.